Ел игілігі үшін қыста жылытқыш, жазда ауаны салқындатқыш құрылғысы орнатылған ақылды аялдаманың ішіне тұрғындар кірмейміз деп отыр. Айтуларынша, жаңа автобус бекетінің тазалығы сын көтермейді. Сондай-ақ ішінде отырса қажетті қоғамдық көлікті өткізіп алады екен. Тіпті жарияға жар салған тегін Wi-Fi дәстен шыққан. Жаңа жобаны жатсынған шымкенттіктер кейбір ақылды аялдама қаңғыбастардың түнейтін орнына айналған деп налайды. Biz her ya adamız, avtobusun astanopkanın içine kırsak, körmey kalamız o kelgenim. Mına yerimizin bari propka bop kaladı. Lişni men özüm körmey kalam. Bılay karaysın, bılay karaysın. Mağan luşu mına yerde turup, bılay körgenim ne? Üstün üstün avtobuslar kep kaladı. Körmey kalamın, talay avtobusdan kap ketemiz. Aqılda ayaldama negizi bizge tiyimsiz. Sonday akşanı negizi ayaldamağa jımsağınca, baska salağa da jımsağın dürüs edi. İşke kimim tutam. Biz... Ішке кірмейміз, сыртта отырамыз көбінесе. Меніңше бұл түкке пайдасы жоқ. Коронавирус кезінде бұл аялдама ішіне ешкім де кірмей. Бізде қыста жылы, жазда ыстық. Өтіп бара жатып, мұнда қаңғыбастар жатқан байқаймыз. Бұл аялдаманы солар үшін салған сияқты. Лас ішін көріп тұрсыздар ғой. Wi-Fi істемейді. Ашын қоп қойған, ашын көрі қайтсам ғой. Ашын былайынан сырттай көрсетіп қойған. Әкімдіктегілер аялдама тазалығы инвестордың жауапкершілігінде екенін айтады. Тұрғындар тарапынан түскен ескертуді назарға алған Әл-Фараби аудан әкімінің орынбасары олқылық жойылады деп уәде берді. Біз әрбір аялдаманы алған кезде оның тазалығына, оның жаңағы барлық құрылғыларын жұмыс істеуіне, одан кейін барып тұрғындарға қолайлы жағдай жасауының барлығына сол алған инвестор өзі тікелей жауап береді. Тұрғындардың өтінішіне сәйкес біз инвесторға арнайы хатпен шығып, ол мәселелердің бәрін жақын арада реттейміз. Ал инвестор 3 күн бұрын ақылды аялдамада тазалық шарасы жүргізілген дейді. Тіпті оны дәлелдейтін суретінде жолдап отыр. Десе де кейбір жаңа смарт аялдама түнде қаңғыбастар үйіне айналып кеткенін мойындайды. Сондықтан ондағы есікке құлып салыпты. Тұрғындар тарапынан вандализм әрекеті де әлі тыйылмаған дейді кәсіпкер. Бүгіннің өзінде вандалар 5 ақылды аялдама әйнегінің тасталқанын шығарған. Бұл жобаға тұрғындар әлі дайын емес сияқты, бірақ біз туған қаламызға әлеуметтік жоба ретінде іске қосуды қолға алдық. 10 ақылды аялдама саламыз деген жоспар болған, бүгінде 9-ы орнатылды. Арнайы орынның екеуін кәсіпкерге жалға бердік. Ал Қырғызбазар локациясындағы соңғы жобадан бас тартып отырмыз. Оның орнына басқа жерді тапсақ орнатуымыз мүмкін. Десе де бұл жобаны пайда табу үшін емес, ел игілігі үшін жасағанбыз. Кейбір аялдамада түнде қаңғыбастар түнеп, алкоголь ішіп жүр. Сондықтан біз уақытша теміржол вокзалындағы аялдама есігін жауып қойдық. Ол жерді кәсіп иесіне жалға бергенде бұл олқылық жойылатын шығар. Вандализм әрекетінен 5 аялдама әйнегі сындырылды. Оны қалыпқа келтірдік. Ондағы қымбат салқындатқыш құралын ұрламағанына қуанып отырмыз. Шымкенттіктердің жаңа жобаға үйренуіне уақыт керек дегенді алға тартқан компания өкілі тегін Wi-Fi-ді 2 апта ішінде қайта іске қоспақшы. Енді олар меншігіндегі жобаға зиян келтіргендерге арызданамыз деп бекініп отыр. Айта кетсе, қалада орнатылған бір ақылды аялдама құны 8 миллион теңгені құрайды. Инвестор жобаға бөлген қаржыны 3 жыл ішінде өтеуді жоспарлап отыр. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Рауан Тастамбеков, Нарньюс.